Армысыздар, ТДК Қыркүйек арнасында қорытынды кешкі жаңалықтар студияда Айдос Мәлікұлы. Алдымен аңдатпа. Қордайда орын алған қазақ дүнген қақтығысына контрабандамен айналысқан топтар себепті болуы мүмкін дейді мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев. Орал қаласында көп балалы ананы қағып кеткен полиция қызметкерінің соты басталды. Батыс Қазақстан облысында балықшы суға кетті. Қайғылы оқиға облыс орталығындағы Шаған өзенінде болған. Қазақстанда коронавирус тіркелген жоқ. Дегенмен Қазақстанның әлемнің 60 еліне тараған коронавирустың алдын алу шараларын күшейтіп жатыр. Бүгін осыған қатысты үкіметтің арнайы отырысы өтіп, бір жоспары ұсынылды. Қауіпті індет елімізге келген жағдайда науқастарды емдеу шаралары қамтылады. Өзге елдермен әуе қатынастары шектеледі. 1 наурыздан бастап Денсаулық сақтау министрлігі санитарлық-эпидемиологиялық бақылауды күшейтудің 4-ші сатысына көшті. 1-ші санаттағы елдер қатарына Қытай, Иран, Оңтүстік Корея, Жапония, Италия, Гонконг, Тайвань және Макао кіріп отыр. Осы елдерден келген азаматтар міндетті түрде 14 күнге карантинге жатқызылады. Ауруханадан шыққаннан кейін тағы 10 күн дәрігердің бақылауында болады. Ал вирус шыққан басқа елдерден келгендер тұрғылықты жері бойынша 14 күнге карантинге жабылады. Өз кезегінде премьер-министр Асқар Мамин коронавирустың елде таралуына жол бермес үшін министрліктер мен әкімдіктерге бір қатар тапсырма берді. Коронавирус Қазақстанда тіркелген жоқ. Ел үкіметі осындай мәлімдеме жасады. Алайда оның алдын алу шаралары күшейтіліп жатыр. Тіпті оған бөлінген қаражат көлемі артып, 2,1 миллиард теңгені құрады. Қажет болса тағы да резервтен бөлеміз деп отыр үкімет басшысының орынбасары Тоқжанов Мырза. Алайда Нұр-Сұлтан қаласының кейбір дәріханаларында бетперде тапшы болып отыр. Олана бүкіл аптекалардың бәрінде 100% қамтамасыз етіліп отыр деген тақырыптан біз аулақпыз. Ол енді кейбір аптекаларда оның болмауында ол шындық, сондықтан әңгімесі ода емес. Енді ашық айтқанда коронавирустың сұрағы көтерілген кезде кішкене ажиотажда болды ғой елдің арасында. Сондықтан алдын ала азаматтар жаңағы енді қауіпсіздігін ойлайды, өмірінің қауіпсіздігін, семьясының қауіпсіздігін ойлап біраз алып кеткендер де бар. Нақты бүгінде 2,1 миллиард ақша осы мәселелердің бәрін шешуге бөлініп отыр. Қажетті жағдайда керек болатын болса резервтен ол ақшаны бөлуге мемлекет бұған шешім қабылдайды. Әлем халқын алаңдатып отырған дәл қазір дауасына емі жоқ коронавирус тіркелмеген деген мәліметке көпшілік сенбей отыр. Тіпті әлеуметтік желіде елде коронавирус тіркелген, үкімет жасырып отыр деген ақпараттар тарай бастады. Халықтың үрейін ұшырған мұндай хабарламаларды бас дәрігер жоққа шығарды. Шетелдік өзіміздің азаматтарды қарап отырмыз. Кейбір азаматтар карантинге жатады, кейбір азаматтар өздерінің үйлерінде бақылауға алынады. Солардың арасында нақты жұмыс жүргізуде ауру адамдардан қан алып тексеріледі. Олардың арасында қазіргі күнде коронавирус табылмаған. Сонымен жалпы елде қазіргі күнде біз коронавирус инфекция тіркелген жоқпыз. Эпидемиологиялық ахуал ұшыққан жағдайда қазақстандық азаматтарды эвакуациялау мәселесі дер кезінде қарастырылатын болады. Бүгінгі таңда шетелдегі қазақстандық азаматтардың арасында коронавируспен ауырған жағдайлардың тіркелмегенін ерекше атап өтеміз. Қауіпті індет әлемнің 60 еліне тарады. Соның ішінде коронавирус тараған Қытайда айтпағанда жақын Қырғызстанда тіркеліп отыр. Үкімет қауіпті індет тіркелген жағдайда бұл жоспарымен жұмыс істемек. Бұл мәселе бойынша тағы да айтайын, ешқандай жасыратын ақпарат жоқ. Толық бүкіл ақпаратты біз күнде беріп жатырмыз. Қауіп өте жоғары деп айтуға болады. Біз енді айтып отырмыз, бүгін жоқ, ертең мүмкін болады. Ешқандай одан қорқатын жағдай жоқ. Оған дайындалу керек. Сонымен жаңағы мен өзімнің баяндамамда айтқан жоспар деп отырмын, Б жоспары деген, план Б. Сол бойынша егер Қазақстанда осындай зоноз инфекция келсе, біз не істейміз? Соған дайындалдық. Қанша 5, мысалы 5 ауру болды, 10 ауру болды, соған біз дайындалуымыз қажет. Қазақстан үшін қауіпті болып отырған елдерде 95 мыңнан астам азаматымыз бар. Жаман айтпай, жақсы жоқ демекші, елде қауіпті індет тіркелген жағдайда әуе қатынастары шектеледі. Ағымдағы жылдың 5 наурыздан бастап Әзербайжанмен әуе рейстері қысқарады және Иран азаматтарын Қазақстанға кіруіне тыйым салынады. 4. Біздің азаматтарға эпидемиологиялық қауіпті жоғары елдерге сапар шегуден қалыс қалу ұсынылды. Қолда бар мәліметтер бойынша аталған елдерде
95 мыңнан астам азаматтарымыз бар. Өз кезегінде үкімет басшысы құзырлы органдар мен әкімдерге коронавирустың алдын алу шараларын күшейтуді тапсырды. Және де коронавирус инфекциясы таралған елдер үшін транзиттік электрондық туристік визаларды беруді тоқтату қажет. Осы вирустың жылдам таралып жатқан елдерге тұрақты рейстерді шектесін. Сонымен қатар еліміздің фармацевтикалық кәсіпорындарда медициналық маскалар мен вирустан қорғауда қосымша құралдарын шығаруды қолайтуды қамтамасыз етсін. Жалпы әлем бойынша 87 мыңнан астам адам қауіпті індетті жұқтырды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан. Қордайда орын алған қазақ дүнген қақтығысына контрабандамен айналысқан топтар себеп болуы мүмкін. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев демалыс күндері Жамбыл облысының Қордай ауданына жасаған жұмыс сапарында Қордай қақтығысына қатысты пікір білдірді. Президент Қордайдағы халықпен кездесті. Өз сөзінде Тоқаев 11 адамның өмірін қиған қайғылы оқиғаның қайталанбасына үміт білдірді. Президент дүнген халқының өкілдеріне балаларына қазақ тілін үйретуге, бір жерде тұрақтамай еліміздің өзге де аймақтарына барып жұмыс істеуге кеңес берді. Өздеріңізге мәлім, Қордайдағы қазақ дүнген қақтығысы елді бір дүрліктірген болатын. Жаппай тәртіпсіздік салдарынан 11 адам көз жұмды. Қаншама ғимарат, үйлер, автокөліктер өртеніп кетті. Даудың басы қазақ дүнген азаматтар арасындағы текетірестен басталып, соңы ушығып кеткен еді. Облыстың бұрынғы әкімі Асқар Мырзахметов бастаған құқық қорғау органдарының басшылары түгел қызметінен кетті. Қазір Қордай ісі бойынша 100-ге тарта іс қаралып жатыр. Тергеу жалғасуда. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Қордайға сапарында бұл қақтығыс қысқа контрабандалық жолда жүрген қылмыстық топтар себепші болғанын айтты. Ауданда бір топ адам белсенді түрде контрабандамен айналысып жүр. Осы іске басқа топ та қатысқысы келеді екен. Бір сөзбен айтсақ, заңсыз табыс көзі үшін екі қылмыстық топтың арасында текетірес пайда болды. Бұл текетірестің салдарынан көп адамдар зардап шекті. 11 адам қаза тапты. Енді құқық қорғау органдарының алдында тұрған мақсат барлық қылмыскерлерді заңға сәйкес жазаға тарту. Жергілікті халықпен кездесуінде президент дүнген қауымына бір жерде отырмауға кеңес берді. Мысалы, солтүстікте құнарлы жерлер бар, сол жерде де еңбек етуге болады. Я болмаса балаларыңызды шығыс өңіріне де жіберіңіздер деген ойын жеткізді. Ал дүнген балаларына мемлекеттік тіл қазақ тілін үйренген жөн деді. Проявлять уважение в том числе и к казахскому языку. Балаларды оқыту керек. Біздің еліміздің әнұраны бар, нышандары бар, тіліміз бар. Соларды құрметтеуіміз керек, бәріміз. Сонда Қасым Жомарт Тоқаев қиын қыстау кезінде өзге ұлтты шеттетпей бауырына тартқан қазақ халқы өзгелерге үлгі болуы тиіс екенін, ал қазақ жалқау деген сөзі доғаруға жет екенін баса айтты. Қазақ халқы бейқам, жалқау, еріншек. Қазақ халқының қолынан ешнәрсе келмейді деген жағымсыз әңгімелерді міндетті түрде доғару керек. Әрине, мемлекет басшысы 100-ден аса ұлттың басын біріктіріп отырған қазақ елінде татулық басты ұстаным екенін еске салды. Ал Қордай оқиғасынан сабақ алуымыз керек деді. Президентпен бірге осы сапарда болған премьер-министрдің орынбасары Қордай қақтығысының салдарын жою жұмыстары жүріп жатыр дейді. Қажетті шаралар мемлекеттік тұрғыдан толықтай бүгін қазір қолға алынған. Қажетті қаражатқа байланысты да кеше Қазақстанның президенті ол жерде нақты шешімдер қабылдады. Сондықтан осының бәрі ол ауылдардың бәріне нақты көмектер көрсетіледі. Мемлекеттік органдарға байланысты, оның жұмысына байланысты, жауапкершілігіне байланысты кеше ерекше тапсырмалар берілді. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Елордадан президенттің телерадио кешенінің қолдауымен. 8 ұрлыққа қатысы бар жасөспірім құрықталды. Бірнеше мәрте өзгенің мүлкін иемденген кәмелет жасына толмаған күдіктіні із кесуші аға лейтенант Серік ва Шолпан жұмысқа кетіп бара жатырған жолда қоғамдық көлік ішінен танып қалған. Кейін әріптестеріне хабарласып, қосымша көмек қолын шақырған. Осылайша өз қызметіне адал нәзік жанды арнайы жасақталған топ келгенше күдікті жасөспірімді алаңдата тұрған. Ақыры ізін жасырып жүрген айыпты қолға түсіп отыр. Түсірілім тобымызға Шолпан Серікованың сұхбат беруден бас тартты. Ол мұны өзінің қызметтік те азаматтық та парызы деп санайды. Кәмелеттік жасқа толмаған күдікті қазір уақытта уақытша ұстау изоляторына қамалды. Ол жаңағыдай 8 ұрлық жасаған фактісі бойынша қазір уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр.
Орал қаласында көп балалы ананы қағып кеткен полиция қызметкерінің соты басталды. Орал қалалық сотында судья Айжан Мырзалы қылмыстық соттың бірінші отырысын өткізді. Сотқа келген экс-полиция Медет Рахаділов сот барысында түсінік беруден бас тартты. Ал көп балалының әкесі әділдікті талап етіп отыр. Жан түршігерлік жол апаты 2019 жылдың 7 желтоқсанында Жәңгірхан көшесінде түнгі мезгілде болғанды. Осы оқиғаға кінәлі деп танылған полиция Рахаділов Медет көп ұзамай ішкі істер органынан жұмыстан қуылды. Енді бүгін экс-полицияның қатысуымен болған істің алғашқы сот отырысы басталды. Сот отырысына екі жақтында куәгерлері, жақын жуықтары түгел жиналды. Орал қалалық қылмыстық сотында қаралып жатырған істі судья Айжан Мырзалы қарап жатыр. Сотқа келген бұрынғы полиция қызметкері түсінік беруден бас тартты. Айғақ беруге келісесіз бе, келіспейсіз бе? Сотта жауап бересіз бе? А? Түгелдей жауабын бергенде түгелдей келсем. Жоқ, мен қазір енді сізден сұрап тұрмын сот тергеу барысында. Айғақ беруге келісесіз бе, келіспейсіз бе? Яма жоқ па, соны айтсаңызшы. Былтыр желтоқсанда болған жол апатында әйел адам қаза тапты. Көп балалы ананың артында төрт перзенті жетім қалды. Қапыда жол апатынан қаза тапқан әйелдің жолдасы соттан әділ шешім шығаруды сұрайды. Оның айтуынша жол апаты болған күні экс-полицей удай мас болған. Ішкі істер органына кірген кезде анық береді ғой. Адам азаматтардың өмірінің маңызды қорғауға есін конституциялық қорғауға берген анықтардың өзгеріске болсын. Адамдардың қоршаған қоғамға өте Полиция қызметкерінің қатысымен болған жол апатына қатысты қылмыстық істің бұл алғашқы отырысы. Бүгін судья екі тарапты да тыңдады. Екінші сот отырысы наурыз айының 10-ші жұлдызына белгіленді. Жанат Көшкінбай, Мирулла Джапаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысының тұрғыны 170-тен астам киік мүйізімен ұсталды. Оқиға 28 ақпан күні болған. Жедел іздестіру шаралары барысында Орал қаласына қарасты Круглязорный кенті тұсында 26 жастағы жүргізуші айдап келе жатқан ВАЗ-21-07 автокөлігі тоқтатылады. Көлік салонынан 3 жол сөмкесіне салынған 126 дана киік мүйізі табылды. Күдікті Жаңақала ауданы Мәстексай ауылының тұрғыны болып шықты. Оның мекенжайын тексеру барысында тағы 48 мүйіз тәркіленді. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 399-1 бабы 1 бөлігіне сәйкес тергеу амалдары жүргізілуде. Аталған факты бойынша қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 339-1 бөлігі бойынша, яғни қылмыстық іс қозғалды. Бұл жаңа күдікті қазіргі уақытта уақытша ұстау изоляторына қамалды. Оған, яғни, соттың санкциясы бойынша, яғни, 7 жылдан 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Батыс Қазақстан облысында балықшы суға кетті. Қайғылы оқиға облыс орталығындағы Шаған өзенінде болған. Батыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті мамандарының айтуынша, бұл жыл басынан бері тіркеліп отырған алғашқы жағдай. Судан шығарылған азаматтың 1960 жылы туған Орал қаласының тұрғыны екені анықталды. Марқұм 29 ақпан күні таңғы уақыт 9 бен 10-ның арасында балық аулау кезінде суға батып кеткен. Осы орайда құтқарушылар қазіргі уақытта мұздың жұқарғанын, сол себепті сақтық шараларын естен шығармау қажет екенін айтты. Естеріңізге сала кетеміз, өткен аптада Ақжайық ауданында Шаран көлігі мұз астына түсіп кеткен болатын. Ал су астынан табылған азаматтың мүрдесін жағаға шығару, жедел құтқару жасағының 6 жұмысшысы мен 1 жүзу құралы тартылған. Осыған байланысты құтқарушылар Орал қаласының тұрғындарының кез келген көлік құралдарынан мұзға шығудан бас тартуға, сондай ақ су айдындарын кесіп өту кезінде өте сақ болуға шақырады. 2016 жылдан бері елбасының тапсырмасымен қазақстандықтар алғыс айту күнін тойлайды. Жылдағы үрдістен жаңылмаған Батыс Қазақстан Ассамблеясының өкілдері дөңгелек үстелде бас қосып, өткен тарихты саралап, бүгінде атқарылып жатқан жұмыстарды жіпке тізді. Сондай-ақ осыдан 25 жыл бұрын әлемде ешбір аналогы жоқ Қазақстан халқы ассамблеясы өз жұмысын бастаған болатын.
Өткен ғасырда кеңес үкіметі түрлі этностарды өзге елдерге депортациялауды қолға алды. Қазақ даласына отарбамен мыңдаған шақырымды бағындырып, бір күнде баспанасын тастап, жеңіл-желпі киіммен көшіп келген ұлттың бірі корейліктер еді. Бүгінде көпті көрген ақсақалдар қиын қыстау күндерді ризашылықпен еске алады. Олар жолда қариялар мен балалардың көп көз жұмғандығын айтады. Корей этномәдени бірлестігінің ақсақалдар кеңесінің төрағасы Георгий Тё Қазақстанға келгенде қазан айы болатын еді дейді. Казахи это. Біздер Қаратайға келгенде қазан айы болатын еді. Олар бізді пойыздан түсіріп далаға қалдырып кетті. Біздер жер қазып бірінші рет қыстауға дайындалғанымыз есімде. Бізге жергілікті халық көп көмектесті. Біз үшін қазақтар тек тұрып жатқан елдің халқы емес, олар біздің аман қалуымызға себепкер болған ұлт. Көп уақыт өтсе де балаларымызға олардың көмектескенін айтып отырамыз. Біздер екінші отанымызды Қазақстаннан таптық. 2016 жылдан бастап еліміздің аумағында елбасының тапсырмасымен алғыс айту күні тойланады. Сондай-ақ көктемнің алғашқы күнінде осыдан 25 жыл бұрын Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған болатын. Қос мерекеде өңірдің барлық этностары бас қосып атқарылған жұмыстарын жіп кетсіп арнайы үндеу қабылдады. 25 жыл бұрын елбасының бастамасымен біздің қазақ халқының ассамблеясы құрылды. Осы бірінші наурызда. Енді содан бері 25 жыл өтті. Енді қазір біздің ассамблеямыз ол жалпы ұлттық келісімді нығайтатын, сақтайтын қоғамдық институт болды, болып келе жатыр. Сол қоғамдық институт аяқтарында нық тұр. Бүгінде 25 жыл бірлік пен ынтымақ жолында жұмыс жасап келе жатқан ассамблея ғимаратында арнайы мұражай өз жұмысын бастады. Музей келушілері бірегей институттың атқарған жұмысынан сыр шертетін құжаттар мен фотосуреттерді тамашалай алады. Хажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жумашев, ТДК Грек телеарнасы. Биыл әскери баспана бағдарламасын іске асыру үшін 60 миллиард теңгеде қаражат бөлінбекші. Аталмыш бағдарлама әскерлердің тұрғыны жағдайын жақсартуға бағытталған. Әскери баспананың шарты бойынша Нұрсұлтан мен Алматы қалаларында несиеге рәсімделетін тұрғын үйлердің сомасы 25 миллион теңгеден аспау керек. Ал қалған облыстарда бұл көрсеткіш 15 миллион теңге көлемінде деп бекітілген. Қазіргі таңда тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің қызметкерлері банкте шоты бар, баспана құнының 49%-нан бастап 10%-на дейін жинаған 3000 әскериге СМС хабарлама жолдапты. Олар мамырдың аяғына дейін тиісті құжаттарды жинап, несиеге өтініш берулері керек. Әскери баспана бағдарламасының шарттары биыл өзгеріске ұшырамапты. Биылғы жылы осы бағдарлама аясында несие беру мақсатында 60 миллиард теңге қарастырылып отыр. Жаңа әскери қызметшілердің өздерінің уақытын дұрыс жоспарлап және қажетті құжаттарын дайындап үлгеру үшін біздер жаңа тұрғын үй төлемін жаңа алушы әскери қызметшілердің жинаған сомасына қарай және өтінім беру мерзіміне қарай үміткерлер тізімін қалыптастырдық. Өткен жылы Орал қаласында 98 мәрте ауыл шаруашылық өнімдері қойылған жәрмеңке болыпты. Жәрмеңкелер барысында тауар өндірушілер мен жергілікті кәсіпкерлер ешбір делдалсыз өнімдерін тұтынушыларға сатып, қос тарапта пайдаға кенелген еді. Күн райы суытпай тұрып, жәрмеңке Ықсанов көшесінде ұйымдастырылғанды. 90 шаруашылық өкілі 39 тонна ет, 19 тонна балық, 493 ауыл шаруашылық өнімі мен 511 мың дана жұмыртқа саудаланғанын айтады. 2020 жылы жәрмеңке қаңтардың 18-нен басталып, қазіргі уақытша тоқтап тұр. Сала мамандары тұрғындарға қолайлы орын тапқан бойда жәрмеңке жалғасады дейді. Ағымдағы жылы жәрмеңке 18-ші қаңтарда сенбі-жексенбі күндері ВСИ Жабық сауда үйінде және Жәңгір хан сауда үйі алдында басталған болатын. Қыс мезгілінде тауар сататын кәсіпкерлер мен сатып алушыларға қолайлы жағдай жасау мақсатында ВСИ Жабық сауда үйінде өткізілді. Қазіргі таңда жәрмеңке уақытша тоқтатылды. Орал қаласында бәрі де ана бір өзіңнен басталады деген атаумен қалалық ашық диалог алаңы ұйымдастырылды. Шара көп балалы аналарды қолдауға арналған. Еркін форматтағы кездесу жайлы толығырақ келесі сюжетте.
Заңға жазушы Мұхтар Әуезов әйел бір қолымен бесік тербетсе, екінші қолымен әлемді тербетеді, нәзік жандылардың өскелең ұрпақ алдындағы күллі әлем алдындағы жауапкершілігін суреттеген болатын. Бүгінде бауреті баласын тәрбиелеп, отбасының ұйтқысы болған көпбалалы аналар мемлекеттік қолдауға ие болып, жаңа кәсіп меңгеріп, өз ісін бастауда Орал қаласында осы аналарды қолдап, олардың жұмысын насихаттайтын Тұғырым қоғамдық бірлестігі құрылды. Мақсатымыз көпбалалы аналар қоғамға бесене қатысуларына көмек жасау, аналарымыздың қолдарынан келетін әр түрлі бұйымдарды паш етіп көрсету, аналарды кәсіппен айналысуға көмектесу көп балалы аналарды. Қалалық ашық диалог алаңына қатысқан жандардың арасында Әсер Кеңесова бар. Бүгінде 4 перзентті тәрбиелеп отырған жасана ұлттық киім мен қыз жасауын тігетін кәсіп ашқан. Мен қазіргі таңда Атамекен палатасының нұсқауымен бизнес бастауды оқып, 500 мың грант иесі болып, үйде өзімнің тігіммен айналысып, балаларға ұлттық киім, қыз жасауларына, сосын қол жұмыстарымен айналысып жатырмын. Менің негізгі мамандығым тігінші, бірақ ателеде ештеңеде жұмыс жасаған жоқпын. Еркін форматта ұйымдастырылған шара аналардың дайындаған шағын концерттік бағдарламасымен қорытындыланды. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Грейк телеарнасы. Орал қаласында жасөспірімдер мен балалар арасында грек-рим күрестен облыс чемпионаты өтті. Аталмыш жарыс Сидоренко Михаил Ивановичтің жүлдесіне орай ұйымдастырылған болатын. Спорттық додаға 16 командамен 400 спортшы бақ сынап, үздік палуанды анықтаған еді. Михаил Ивановичтің жүлдесіне арналған сайысқа Ресейдің 10 командасы белдесу үшін арнайы келіпті. Аталмыш сайыс облыс орталығында осымен 5-ші мәрте өтті. Сала мамандары облыстық чемпионатты үздік өнер көрсеткен жас спортшылар сәуір айында Алматыда өтетін спорттық сайыста бақ сынап, өңір намысын қорғайтынын айтты. Бұл жарыс біздің Батыс Қазақстан облысының балуандары, Ресей Федерациясының балуандарымен күш сынасып, өздерін тексеріп, және де сәуір айында Алматы қаласында болатын жарысқа іріктеу жарысы болып саналады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.